Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде ашық көрсетілім бағдарламасы. Бүгін біз режиссер Ұлжан Қолдауованың «Сағыныш» атты фильмін сөз етпекшіміз. Алдымен студия қонақтарын таныстыра кеткім келеді. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Шынар Асқарова, қош келдіңіз. Содан кейін белгілі кинотанушы, продюсер Базаргүл Абдуллина, қош келдіңіздер. Мынау енді Ұлжан Қолдауованы біз режиссер ретінде білеміз, бірнеше фильмдері бар. Соның ішінде мына «Сағыныш» фильмі өзінің бір ерекше қолтаңбасымен түсірілген фильм деп айта аламыз. Осы фильмді көргенде енді көптеген ойлар қалды, оны қазір айтамыз. Бұл өзі өте бір қиын кезде түсірілді, солай емес пе? Содан бастап айтсақ. Иә, дұрыс айтасыз. Енді Ұлжан апаймен бұл менің екінші жұмысым, екінші туынды, үлкен дүние. Алғашқы біздің фильміміз Ұлжан апаймен режиссер ретінде танысуым. Алғашқы жаңағы «Үйіңіз қабырғасында жүрген кезде» «Тауқымет намыс» деген фильмді түсірген, сол жерде де басты кейіпкерлердің бірін сомдадым. Сондықтан ол кісі менің оқысымен, ол кісінің менімен жұмыс істеуі онша қиынға соқпады деп ойлаймын. Бірақ сол заманда, сол уақытта түсірілім кішкене қиынға соқты. Жоқшылық кез, ақшаның тапшы кезі, сондай бір өзінің бір қиындық жағын тудырып тұрған сәттері болды. Сол ақшаның тапшылығы демекші, ол 98 жылы басталды. Басталды, 97-де. 96-да біз бірінші «Намыс» фильмінің премьерасын аяқтағаннан кейін, бұл кісі бір жылдан кейін екінші картинаны бастауға ұйғарды. Сол кезде 96-97 жылы біз бастап түсірдік. Басы сол кезде 1997 жылы басталған мен, аяғы 2000 жылы аяқталды. 2001-де біз фильмнің тұсаукесерін. Өйткені осы 3 жыл деген әжептәуір уақыт қой енді. Біз сіздердің да бір өңдеріңіздің өзгергендерін байқалады. Ана әсіресе кішкентай қызымыз. Кішкентай қыз, бойжеткен қыз болып кеткенде артында жүріп қоятады ғой. Соңғы хатты алып келген кезде, иә. Көбі байқамай қалады, бірақ енді зейін салып қараған адамдар бірден байқап жатады. Кішкентай қыздың сол уақытта тез өсіп кеткен. Содан ақ білуге болады, фильмнің ортасында үзіліс болды. Сондай бір өзінің бір... Сосын мен таңғалғанымына, сол Ұлжан енді өте бір әдемі актрисалар жинағанда, осы Шындар өзіңіз айтсақ, басты кейіпкер енді өте бір ауылдың, қазақтың бір сондай тәрбиелі адам, әйел екенін адам сенетті енді, сондай бір адал, ерін күтіп атыр, еріп, әйтеуір әскери адам сондай, солай ма? Жұмыс бабы мен жаңағы ауғанға кетіп жатты ғой ол кезде, сондай тұстары бар да, сол жаңағы қызмет бабы мен ол кісі жаңағы әскери адам болғанан кейін, семьясын тастап, үйде үлкен қарт адам болғанан кейін, сол кісіге қарайтын болғанан кейін, болмаса бізде бірге кетуіміз керек еді. Енді жалпы 90 жылдар ерекке, фильмге арқау болған оқиғаның өзі 90 жылдардағы, енді ол бүкіл қазақ қоғамындағы ең бір сындаймен кедей болып бөлініп, енді жұрттың бәрінің базар жағалап кеткен кезі, шында фильмге тақырып болған, негізгі тақырып болған жағдайда сол қаладан, мына семья өзінің тірегінен айырылғаннан кейін қаланы тастап, мысалы ауылға көшіп келеді ғой, сол кездегі жаңағы айтып жатқан сөзіңізге дәлел ретінде бүкіл 90 жылдардағы бүкіл қайшылықтардың барлығы осы фильмнен басынан аяғына дейін көруге болады да, себебі анар келіншектің тірегінен өзі айырылғаннан кейін ауылға келіп түрлі ауыл адамдарының өміріндегі ол жаңағы піш-піш әңгімеден бастап әйелдердің арасында қалай қабылдағаны, мысалы туысқандарының ортасына келіп отыр фильмде, бірақ жаңағы ауылдың әйелдерінің жаңағы мысалы сол мен ойлаймын бір ұрылас елдің ортасына келіпті, бірақ сонда да келген беттен алғашқы кадрдан ауылдың әйелдерінің піш-піш әңгімесі, ойбай өзі бір соқабасы бір үш ақ адам екен, тіпті өздерін жинаған дүниесі жоқ екен деген сияқтыдан басталатын барлығы сол өмірден алынған нәрсе ақиқат деп ойлаймын. Сондықтан да осы Ұлжан Қолдауованың түсірген фильмдерінің жалпы көрерменге ұнайтын тұсы да сол, ол кісі нағыз қайнаған өмірден алады да кадрларының өмір фильмдерінің шынайылық бар, шынайы өмірден, ақиқат өмірден алады. Мысалы ол Ұлжанның жалпы енді біз шығармашылығына былайынша ол кісінің түсірген фильмдерінің барлығын біз енді
бірге жұмыс істеп, әріптес болып жүргеннен кейін барлығын енді қадағалап жүреміз. Сол кезде сол байқайтын Ұлжан Құлдауованың жалпы фильмдері, ол кісінің шығармашылығына зер сала қарасақ, ол кісі жаңа толқынға да жатпайды, мысалы 90-шы жылдар келген. А ол кейінгі толқынға жатпайды, бірақ дәл сол анау Абдулла Қырсақбаев, Кано Қасымбековтер салып кеткен жолмен жүретін сол сүрлеуге түскен режиссер кісі, себебі ол кісінің киносынан жаңағы қарапайым қазақ ауылының тұрмысы, мысалы 90-шы жылдардағы сол шындықты ашы болса да, жаңағыдай жалаң түрде болса да, сондай бір натуральды түрде болса, табиғи түрде көрсетті. Мысалы жетіскенмен жаңағы негізгі кейіпкер мұғалімдіктен ол базар-базарлап кеткен жоқ қой. Мысалы басына жаңа төнген, мысалы жаңа көрген зорлығы, мысалы жаңа бүкіл ауылға келіп те ол бүкіл сол кезде қазақ ауылының жаңа қайшылықтарын, қарама қайшылықтарын көрді. Яғни ол балаға жақсы баға қою үшін де ол жаңағы ақшаға сатылу керек екен. Содан барды да ол өзінің жұмысын тастап, мысалы базар жағалауға барахолке шықты. А барахолкіде де ол анаргелдте жаңағы негізгі кейіпкеріміз барахолкінің де өмірін жаңағы базаркоммен болған алаяқтар, бүкіл алаяқтар жараспай тұрған киімнің өзін жарасты деп айтуға барлығы сол өте нарынды шыққан да үлкен шақ киімді италияда жасалған сізге жарасып тұр деп, сол сияқты соның мына негізгі кейіпкер Шынар Асқарованың өте шеберлігінің нәтижесі да өте сондай нанымды суреттеп, нанымды сеніп отырамыз да. Шынында жаңа айтып жатырсыз, сіздің өзіңіз түсінбей жатырсыз, оның күйеуіңіз сонда ол жоғалып кеткен ба, әлде жоғалып кеткен? Шынында біз де сенбедік. Мысалы сенімсіз деуді ол күйеуінің жаңағы күтіп жүрген махаббатының өзінің қандай адам екенін біз көрсетілмейді. Бірақ шынардың актерлік шеберлігінің арқасында ол фильмнің басынан аяғына дейін біз сеніп отырамыз. Ол шынардың махаббатына лайық кісі, оның күтуіне, жалғыздық сол ғұмырды басынан өткеріп барлық жолында кездескен анау бөкеңмен бастап, бүкең тазғырады ол, мысалы менің нақсерім бол деп, мысалы базаркомның да көрсеткен озбырлығына ешқайсына қарамай сол өзінің күткен махаббатын күтіп жүрген, сол басынан жалғыздықты, сағыныш сезімін өткеріп жүрген актерлік актрисаның сол нанымды ойнағанының арқасында біз күтіп отырамыз, біліп отырамыз ол қандай адам күтіп отырған. Шын мәнінде ол жігіт көрінбейді де фильмде, екі ақ жерде көрінеді. Жаңағы бақта серуен салып жаңағы әткеншекте ойнап жүреді, сосын үйлену тойында болды мысалы да. Сол сияқты айтайын деген жаңа сөзіңіз аузыңызда, Ұлжанның жалпы осы қазақ киносындағы жаңа көп бәріміз мақтап жүрген жаңағы жаңа толқынға да жатпаса да, кейінгі толқынға жатпаса да, сол қазақ бұрынғы қазақ дәстүрлі сол Шәкен Айманов салған дәстүрмен жүрген режиссер, талантты режиссер деп қабылдаймыз. Мына музыканың өзі бір сол замандағы бір хиттар бар ғой енді. Сол халық соған билеген, соған той жасаған. Музыкасының өзі қызықты, мына әртүрлі бір таңдап алынған, Сәкен Қалымовтың орындайтын әндері, халықтың жанына әсер еткен сол кезде хит музыкаларды қойғанда. Көлдір көлден не пайда, жағасы жайсыз жар болса, су ашып алғаз, жиегі таяз қар болса. Біздің фильмдерде мына ауылдан қалаға қарай келеді ғой енді. Керісінше сияқты. Бұл керісінше қаланың адамы ауылға барады да, сол кішкене былай бір парадокс сияқты көрінеді енді. Бір жағынан меніңше ана дұрыс айтасыз, урбанизация процесі жүріп жатты ғой, ауылдың адамдары қалаға келіп күн көріп жатыр. Бұл жерде менің айтайын дегенім жаңағы ата бар ғой, себебі ата өзінің жалғыз ұлынан айырылып енді хабарсыз кеткеннен кейін өзінің отанына, өзінің ордасына, еліне барғысы, себебі айтады ғой ана жаңағы туысқаны, біздің ұруласымыз бұл кісі, мен ұрулас ағам деп жаңағы өскенбай қартты таныстырған кезде, сол бір жағынан ол менің атаның бейнесі, сосын анау кімнің жаңағы Бұрынбайдың келіншегі айырылысуға келіп жаңа айырылсам деп әкесіне келген кезде әкесінің айтатын сөзі бар ғой, әке бітті. Қандай мысалы қазіргі сіз соңғы қазақ киносында қойылып жүрген жастардың киносын тыңдап көріңіз, біріншіден Ұлжанның тілі сияқты тіл жоқ, қойыртпақ, орысша қазақшасы араласып жатыр, әрбірден соң ешқандай тәрбиелік мән ала алмайсыз. Ал Ұлжанның жаңағы жұмабай медетбаев ойнайтын рөлдегі әкесінің сөзі бар ғой, міне сен мені сақтап қалатын әйел, сенің шешең болмағанда, анаң болмағанда менің семья болып қалуым бірталай деген сияқты сондай тәрбиелік мәні бар зор сөздерді кейіпкердің аузына салады. Мысалы әке, мен үйден бір жолдау кеттім. Қызым, сен неге жетім өспегеніңді білесің бе? Ол менің емес, марқұм анаңның ақылдылығының арқасы. Қателік менде де болған, соның бәрін кешіре білген анаң абзал адам еді ғой. Егерде мен кісі тани білсем,
Боранбай жаман жігіт емес. Үйіңнің түтіні түзі ұшсын десең, ана балаң жетім өспесін десең, үйіңе қайт. Жалпы қарап отырсам, сағыныштан гөрі фильмді махаббат деп айтуға да болатын сияқты. Себебі басынан аяғына дейін міне махаббатқа адалдығы, жалғыздықты басынан өткере отырып, сағыныштан гөрі енді қызда сағынады кішкентай. Бұл кісі де жаңа анар келіншекте сағынатын шығар, бірақ енді мәңгілік махаббат туралы фильм деп атаса да болатын еді махаббат деп. Бірақ жалпы сол режиссердің бір жақсы тапқан шешімі, жаңа әнді де айтып жатырмыз фильмде. Алагөлдің бойында түсірілген сияқты фильм, иә? Алагөлде. Алагөлге жетпедік. Жалпы мен ана сіз фильм теңіздің ортасына өтесіз ғой, сол ойладым, Алагөл ме екен? Бұл қай жер өзі түсірілген жер? Ол Қапшағай, ол жер Қапшағайға барып түсірдік. Ал негізі фильм осы Алматының шетінде Нұра деген ауыл бар. Жетіген, иә, жалпы бірақ әннің текстінде Алагөл туралы айтады ғой, жаңағы. Әні сол ойладым, Алагөлдің маңы ма екен деп. Бұрын шыққан ғой деймін, бұл фильм арнайы жазылмаған. Жалпы режиссерлік шешім сол фильмнің жаңағы мазмұнына қарай, ана фильмнің режиссерлік шешімімен жаңағы түсірілген тұстары керемет, сондай жақсы кадрлар бар да. Ана сіздің Анар келіншектің жалғыз қалып, ана көлдің ортасынан жалғыз өзіңіз жолмен өтесіз ғой мысалы. Сол кезде ана судай, өзің махаббатың судай аппақ тазалығын көрсетеді деп ойлаймын. Мөлдірлігі, ол ешқандай да жаңағы алдап сулау, жаңағы арбау, өзіне нақсүйер болып жаңағы ұсыныс айтады. Сол кезде де ол көлде мөлдір бұлақ суды алып тұр бұл. Жоқ, менің өзім сүйгенім бар, мен сүйгенімді күтемін деген сияқты жаңағы тойтарыс береді ғой барлығына. Соның бойында, бүкіл фильмнің бойында осы кейіпкердің жаңағы ішкі жан күйзелісін табу үшін сол суды, көлдің жағасын, теңіздің суын, мөлдір судың жағасында барлық кейіпкер мысалы ең негізгі шешімдерді сол судың жағасында айтады. Судың жағасында сол сырласады, сумен сырласады. Сонысы ең соңында фильмнің соңында мысалы қызы жүгіріп кеп, екеуі жүрген кезде жүгіріп кеп, ана әкемнен хат келді дегенде сол теңіздің жағасында жүреді. Барлығы сол жағынан фильм өте сондай жақсы, ұтқыр, ұтымды режиссерлік шешіммен түсірілген деп ойлаймын. Біз енді әйел режиссерлер аз ғой жалпы, қай мемлекетте болсын. Бірақ мына әйел режиссерлердің бір жақсы жері, бұл әйелдердің бейнесін өзі тамаша жатты да жаңағы. Әйелдің тақырыбын. Иә, сонда мысалы біз бұл жерде бір өмір шындығын көреміз. Сол 90-шы жылдары, 2000-шы жылдың арасында осы халықты әйелдер асырады ғой енді. Қытайдан ала сөмкі қалап. Дұрыс айтасыз, ала қапта, арқалап жүріп. Иә, сонда олардың мұңы, мына сізге бір әйел жылайды ғой әлгі, сізге арақ, иә, сіз оған барасыз. Мен одан көмек сұрасам, ол менен көмек сұрайды. Бұрын енді қазақта енді бұл саудагер ұлт емес едік қой. Сол кезде мына қазақтың сол мұғалімдер, мына біздің аяулы қауым ғой, біздің ұрпақты тәрбиелейтін. Бұл кісі қаладан келіп отырсыз, мөлдіреген адам, жан дүниесі жап жарық, анау шәкірттерін оқытқысы келеді аталы. Бірақ мектептің директорының жауыздығын көреміз ғой. Сізге кеп әлгі ұрсады. Мына ойы біздің мектептің жаңағы талай жыртығын жамап жүрген спонсор адамның баласы, басшының баласы деген сияқты. Сондай тұстар бар. Бұған енді сен жақсы көтермелеп баға қоюың керек, оқымаса да деген сияқты. Бұл кісі мына адалдық тұрғысынан қарайды да, ұстаз ретінде. Сосын бізде мына бір кейіпкер бар, біздің Болат Әбділманов ойнайды да, Боранбай. Иә. Басында бір шың ғашық болса, әлде бір... Мен ауылдан безіп кетемін ғой соның кесірінен, сол Боранбайдың түрпіктеп қоймай қойғаннан кейін, жаңағы өзінің ұсынысын айтып, махаббатын ұсынып қоймай қойғаннан кейін, ол Анар ауылдан кетуге бет бұрады. Сізге ана бүкіл система, сол ауылдағы жүйе, жаңа базары бар. Базар бар. Тіпті сіз анау... Туысқандарым бар, тіпті болмаса жаңа достарымның өзі анандай болып тұр. Мысалы біздің базаркөмнің рөлін ойнаған дегенді енді қашап, тіпті соны сіз өлтіріп кетесіз дейсіз ғой енді. Басынан кірпішпен қойып жібересіз бе, істейсіз? Ана үлкен немен ана весіде таразы бар ғой, таразымен ой өте қиын болды соның кісінің басынан ұру деген. Біз өліп қалды ма деп уайымдағанбыз, сөйтсек тірі қалды. Шынында да біз сенеміз де енді ана жерде қарақұстан ұрасыз, тіпті ана сіздің абысыныңыз құдай сақтасын тілі не деген кәдімгі типтік ауылдың әйелі. Сол кісі жалпы әрі қарай кинода қалған ба? Ол кісі негізі Тюз театры дейміз, жастар театрының актрисасы, Талдықорғаннан көшіп келген, сол жерде қызмет етті. Сонда мына ерлі зайыпты ғой деймін өздері. Ерлі зайыптар. Күйеуінің аты Сағат аға екеуі. Сағат ағамыз. Иә. Анау
күнделікті мына өмірлік тәжірибе бар ғой деймін мына Русудан. Бірақ ол жерде күйеуін Мұрат аға ойнайды. Біздің Әуезов театрының актері, өзіміздің ағамыз, біз Шоң Мұрат аға дейміз, Мұрат Нұрасілов ағамыз ойнайды ол кісінің күйеуін. Сонда анау, мына біздің ойнатқан Шоң Мұрат ағамыз ба? Шоң Мұрат ағамыз. Енді ғажап ойнаған, екеуі тура әлгі қарбызбен қойып жүреді ғой. Боранғалиға подхалим жасағанда да қандай керемет ойнайды. Біз сол кісіге сенеміз ғой енді. Бұл кісі ана келіншекке келген жаңа жас келіншекке басында ана атасына айтып жаңағы жалғыз сиырын беріп, жалғыз емес сүтті сиырын беріп. Бірақ мәселе баласының оқуына түсуіне келгенде бұл тайқып кетеді да ана Боранбайға жығып береді ғой. Дастархан жаяды әлгі көлдің жағасына барып, судың жағасына барып. Таудың етегіне барып. Дүдәмәл кейіпкер болып қалды да бұл кісі де. Жалпы өмірде адамдар өзі сондай ғой. Былай қарап тұрсаң, сенесің, бір нанымды, бір таза, бір адал адам сияқты болып келеді. Содан кейін өзінің басына бір іс түскен кезде ол жолын іздейді. Өмірде бар жағдай, ол жолын іздейді. Бәрі бар. Сонда бас пайдасын көздеп кетіп тұрады. Баласы оқуға түсу керек. Ісі Боранбайға түсіп тұр. Ол жаңағы айтамыз ғой, пендеге тән қасиет. Кино деген өзі не? Сол рөлге адамды кейде дәл тауып қою ма деп ойлаймын. Сол мына Ұлжан Қолдауованың бір режиссер ретіндегі бір ерекшелігі сол көре білуі, актердан тани біледі, актрисадан сол орнына, кейіпкерлерді орнына қойып қой. Бізде кейбір режиссерлер дәл түспей жатады ғой. Мына жерде біз қараймыз, әр кейіпкер өзінің орнында. Тіпті сол мына Болат Әбділмановтың өзі мына бүйтіп ойнап тұрады жаңағы. Кейде жақсылығынан көресің, кейде құбылып тұрады енді. Жаңа айтып жатырсыз ғой, атасына дейін, атасының немересіне дейін, мысалы Анардың өзі айтпаған күнде де енді ең негізгі кейіпкер бүкіл салмақ Анарға түсіп тұр ғой. Соны керемет бастан аяғынан фильмді сондай алып шығады да, сондай сіз айтқандай нанымды түрде де. Шынында жаңа кішкентай қыздың маған ана бәрін ұнағаны, ана үйінде свет өшіп қалады ғой, жарық өшіп қалады ғой, сол кезде айтатыны мысалы ол да өмірден алынған шындық қой. Неге анау байдың көрші бөкен үйінде, жаңа бай бизнесмен үйінде свет жарық бар, а бізде жарық жоқ? Шынында да шын былай алып қарасаңыз ол режиссерлік шешім, ол жайдан жай айтылып елеміз жайдан жай көріп тұрған жоқ. Неге ол байдың үйі болса да, баршылық болса да, молшылық болса да, ол кісінің үйінде шын мәнінде жаңағы семья жарастығы, мысалы жұмыстан келген кезде де әйелі қарсы алғанның өзінде бірінші фильмнің бірінші бастан да көрініп тұр ғой. Мысалы ойбай, сен жұмыстан ерте келіпсің, бүгін қар жауады шығар деген кезде, жоқ жаңбыр жауады деген, мысалы сондай диалог бермегенде, мысалы жаңағы қанша баршылық болса да, молшылық болса да үйінде береке жоқ, бірлік жоқ екенін көрсетті. А мынау жаңағы көршісінде, жаңа көшіп келіп жатқан жаңа атаның үйінде жарық болмаса да, яғни жағдайы төмен болса да, бірақ атасы мен немересінің арасында, ата мен келіннің арасында сондай ұрпақ жарастығы, ұрпақ жалғастығы, сабақтастығы бар, жарасым бар, семьяның татулығы барлығы бірлігі көрініп тұр да. Мысалы бір шаңырақтың астында жаңағы үш поколениені көрсетеді, өсіп жатқан үлкен ата буын, орта буын, жаңағы келін, одан кейінгі ұрпақ өсіп келе жатқан. Бірақ сол атадан көрген тәлім тәрбиені мына ортадағы эстафета сияқты жаңағы келін алып қызына оны беріп жатыр. Сондықтан соның бәрі сол бір шаңырақтың астында, бір отбасының ішінде тоғысқан бәрі. Сол жаңа мына Боранбай байдың үйі дейікші енді. Сонда ана баланың өзі сұмдық қой, ақша. Мына сен ақша болса бәрін сатып алуға болады деп айттыңыз ғой, әке деп айтады. Сонда әкесінің өзі ана ол да өзіңді ит болсын азғыр азғыр дегендей ана баланы ит қылып тәрбиелеп отыр да. Содан біз секем аламыз ғой, мынау не бетімен сүйеді мынандай әдемі сұлу келіншекті. Өзі дүние қоңыз, өзі бір бай, ұлының тәрбиесі анау. Сондай бір қайшылықтар көп енді. Ол өмірде бар нәрсе ереке, соны экранға алып келіп тұр. Жалпы фильмнің басын аяғына дейін Анар сол қаншама өмірдің өзіне жасалған бүкіл озбырлыққа, жаңағы айуандыққа бәріне қарамастан сол фильмнің ең соңында сондай жақсы бітетін, шынында өте жақсы да, жаңа көлдің жағасында келе жатып өзінің тап таза мөлдір теңіздей таза махаббатын өзі жеңіп шықты да аяғында. Біз сонда сенеміз махаббаттың бар екенін. Мына хат келгенде ол күйеуінің бар екенін, тірі екенін, енді сол күту дейді ғой бұнда, үлкен жаңағы сағыныш, сағына күту, зарыға күту, отбасы болып күту, қызыммен ақыры сол бір ақ қанат періштедей бір хат келеді. Сонда біз мына ух дейміз.
ой әйтеуір құтылатын болды ғой анар. Мына азаптардан. Мына азаптың бәрінен. Ол келгеннен кейін өзі әскери адам болса, ол базар көмді да бәрін орнына қояды ғой. Мына сонда әлгі еркектің болуы отбасыда. Мына күйеуі жоқ әйелдің өзі қауіп екенін біз көреміз бұл кезде. Мінекей сондай бір сондай бір үлкен ойларға қалдырады. Енді осы жерден біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Құрметті көрермен, осымен ашық көрсетілім өзінің мәресіне жетті. Біздерге қолдау көрсеткен Тұран университетінің басшылығына алғысымызды білдіреміз. Келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.